Fukaralardың başkalarını тыңлау, олардың ұнамлы шешім табуында бұндай ұшырасулардың орны айрықша болып табылады. Осы күні аймақ тұрғыларының мұражатлары да тыңланды. Онда тек арнан бәндлік, ішкі жолларды оңлау һәм абадаластыру мәселелері орын алды. Өзбекстан Республикасы Әділік Министрлігі тарапынан тасдиқланған режиге муафық әділік ұйымлары һәм мекемелері һәр айда ашық есіктер күнін өткізместіру, онда пұқаралар тікелей басшыларға тұрудан-тұры һәм тосқынлықларсыз мұражат етуі белгіленген. Міне осы реже тикарында Қарақалпақстан Республикасы Әділік Министрлігінде өткізілген әлаждан сөз етеміз. Adamlar hemen nersege şıdağı mümkün, bırak adalatsızlıqa şıdağı almaydı. Buxaralarımızga xuy tarifden sünük beru, hem onların müracatlarının onamlı şeşu bağlarında bir qatar uyumlar qatarında Adillik Ministerliği tarifinden de kulemli şumuslar alıp barılmaqda. Malumat orında aytıp ötetğon bolsaq, Adillik Ministerliği hem onun rayon qala bölümleri tarifinden ötken 2020 yıl davamında 4158 müracat üyrenip şıqılgan. Sonun 2475'i toluq qanatlandırılgan. Bundan tısqarı jeke qabıllauda 2425 müracaat kabul edilip 1701 tesli tertipte kanatlandırılgan. Halkı kıynap jürgen maşkala hem meselelerin nizam şengberinde üyrenip şığu, tesli hüquy maslahatler beru, alda uaqtları sol tikarda jumıslardı yeledi neticeli şölkemlestiru, sondayaq köp bildirilgen meseleler türüne karap, osı salada hüquy ügüt nasihat ilajların şölkemlestiru de maksit etken, aşık esikler künü ilajında buharalardan 50'den aslan müracaat gelip tüsüp, tesli tertipte nizam şengberinde körüp şığıldı. Bugün açık eşikler kunda fukaralar öz muamma ve masalalarımın açık eşikler kunda iştirak etmekte. Asası bir yerde kelip tüşetken müracaatlar yer masalaları, nafaka masalaları, şunindek notariat tizimiga ait masalalar, miras masalalar ve başka masalalar boyunca müracaatlar kelip tüşmekte. Mazkur tadbir her ayda Qoraqalpog'iston Respublikasi Adliya Vazirligidan o'tkaz rejalashtirilgan ve devam etadi. Министрлікке мұражат етіп отырған пұқаралардың дерлік көпшілігі өз құқығының бұзылуы, яғни нызам талаптарының қате орындалуы бойынша шағым етпекте. Міне осындай мәселелер тиісті тәртіпте өзінің ұнамлы шешімін таппақта. Менің мұражатым карантин уақытында кардиологиялық больницаға өпкесі ауырып пандемия дәуірінде қиналып отырған адамдарға халыс қызмет қылып, кислородпен тәмірледім. Өзімнің балаларым менен өз қалтамнан. Со дәуірінде маған штраф келіп түсті. Штрафта көрсетілген 327 знак бойынша. Гайға барып ұшырасқанымда маған бұл неңіз туыры келмейді, машында мигалка болу керек деген жауап айтты. Енді мен мигалка қою үшін оған рұқсатнама керек. Менің меншік машинам болған үшін маған рұқсатнама берілмейді. Пандемия дәуірінде осы штрафты бекарлауына да болатын еді, бірақ законда көрсетілген кітапта 11 пункт бар, бізге партлаушы мандаға кіреді. Сол себепті тартсам, жауап бермеді. Сол себепті мен мәжбүр болдым әділік министріне келіп тапсыруға. Жігіттерге рахмет, қарады 10 күн ішінде бекарлап, тайырлап берді маған. Қарызек райолар ара пошта байланыс бөлімінің қарабыға бөлім басылығы болып істейтін едім. Өз жұмысым барысында азғындай қате кемшіліктерім бойынша басылығымыз жұмысқа шығуыма тикар болмаса да, арза жазуымды болмаса күзет бойынша шығарылуын айтып арза жаздырды. Мен сол өз жұмысымнан шығуыма наразы болып әділдік министрлігі тарапына мұражат еттім. Әділдік министрлігі тарапы өз мұражатымды қанатландырып суд тарапына дау арза кіртіліп суд тарапынан мәмүри жәрдем һәм жұмысқа қайта тіклеу бойынша арзамды қарар шығарып берді. Алдағы уақытта өз мәжбүриетім құқықтарым бойынша түсінік берілді. Әділдік министрлігіне өз мінедаршылығымды білдіремін. Әлбетте, һәр қандай мұражаттың ұнамлы шешім табуы пұқараларымыздың мемлекеттік ұйымларға болған сенімін бекемлеуге тикар жаратады. Іләж дауамында бір пұқараға министрлік тарапынан адвокатлық лицензиясы тапсырылды. Нүкіс қаласы Нәубәһәр мәкән пұқаралар жиынында жасаушы бірінші топар майыбы Гүлхан Бердіниязова министрлікке майыплық арбашасын сорап мұражат еткен. Оның бұл мұражаты де ұнамлы шешімін тапты. Гүлхан апаға тиісті министрлік һәм шөлкемлер тарапынан майыплық арбашасы һәм азық-ауқатлық өнімлер шаңырағына апарып тапсырылды.